Екінші сабақ разрядтық қосылғыштардың қосындысы. Бірінші есеп. Шөл далада жауын шашын аз түскендіктен онда ерекше өсімдіктер өседі. Ондықтары мен бірліктері жоқ. Үш таңбалы сандарды тауып, оларды жаз. Яғни ондықтары мен бірліктері жоқ міні. Бірлігі нөлге тең, ондығы нөлге тең. Бірлігі нөлге тең, ондығы нөлге тең. Бірлігі мен ондығы нөлге тең екен. Бірлігі мен ондығы нөлге тең. Яғни бірліктері мен ондықтары жоқ сандарды тауып дейді. Яғни 300, 600, 400, 800 сандары Қазақстанның шөл даласында өсетін өсімдіктер екен осы. Өсімдіктер. Бірінші есеп 380 600 бетеге 400 тікен 800 жүзген 30 өсімдіктер Қазақстанның шөл даласында өседі екен. Екінші есеп. Жүздікті үлкен шаршымен, ондықты кіші шаршымен белгіле. Жүз санында неше ондық болса, сонша кіші шаршының суретін сал, немесе жапсыр дейді. Ал жүз санында неше ондық болса, сонша кіші шаршының суретін сал дейді. Жүз санында ондық жоқ, яғни. Бірлігі де жоқ, нөлге тең. Тек жүздігі бар. Мына міне үлкен шаршы, бұл жүздікті осылай қоршаймыз үлкен шаршымен. Яғни бірлігі де нөлге тең, ондығы да нөлге тең екен. Үшінші есеп, разряд дегеніміз не? Разряд дегеніміз сандарды жазудағы цифрдың орны. Яғни, мысал келтіретін болсақ, 142. 142 санында бізде 2 дегеніміз бірлік, 4 дегеніміз ондық, 1 дегеніміз жүздік болып саналады. Енді бұны жүздік, ондық, бірлігін бөлек-бөлек жазып алайық. 100, 100 дегеніміз 100, 1 дегеніміз жүздік, 100, 1 жүздік. Қосу, 4 дегеніміз ондық. Яғни 4 дегеніміз 40-қа жатады. 2 дегеніміз бірлік. 100 қосу 40 қосу 2 142 болады. Және де оны былай жасақ болады. 142 десек 1 жүздік 4 ондық және де 2 бірлік бар екен. Яғни 2 бірлігіміз 2 деген сөз, 4 ондығымыз 40-қа тең, 1 жүздігіміз 100-ге тең. Екінші есептің ән нұсқасы 135 санында 3 разряд бар. 1 жүздік, 3 ондық, 5 бірлік дейді. Міне бізге көрсеткен екен. Мына біз өзіміз 142 деген санды алдық. Ал енді мысалға 265 санын алатын болсақ, 200 қосу 60 қосу 5 болады. 5 дегеніміз бірлік, 6 дегеніміз ондық, 2 дегеніміз жүздік болады екен. Енді осыны жазатын болсақ 265-ті. 2 жүздік, 6 ондық және 5 бірлік деп жазамыз.
Төртінші есеп, түсіндір және есепте дейді. 400 қосу 50. Бұны біз баған түрінде шығаратын боламыз. 400 қосу 50. Бірліктерін бірліктің астына жазамыз. Ондықты ондықтың астында. Жүздік жоқ болса, мына жүздік өзі қала береді. Мына жерге еш нәрсе жазылмайды. 0-ге 0-ді қосатын болсақ 0, 0-ге 5-ті қоссақ 5, 4-тің өзі түседі. Яғни 450 болады. Келесі 400 қосу 5. 0-ге 5-ті қоссақ 5, 0, 4. Келесі есеп 450 қосу 5. 450 қосу 5. 0-ге 5-ті қосатын болсақ 5, 5-тің өзі түседі, 4-тің өзі түседі. Біз мына 5-ті алып мына жерге немесе мына жерге жаза алмаймыз. Бұл 5 бірлік, бірлік 0-дің астында тұру керек. 670 азайту 70. 670 азайтылған 70. 0-ден 0-ді алатын болсақ 0, 7-ден 7-ні алсақ 0, 6-ның өзі түседі. 600 болады. Келесі 677 азайту 7. 677 азайтылған 7. 7-ден 7-ні азайтсақ 0, 7-нің өзі түседі, 6-ның өзі түседі. Келесі есеп 677 азайту 600. 7-ден 0-ді азайтсақ 7, 7-ден 0-ді азайтсақ 7, 6-дан 6-ны азайтсақ 0. Яғни жауабы 77 екен. Келесі есеп 509. 509 азайту 500. Яғни бірлікті бірліктің астына, ондықты ондықтың астына, жүздікті жүздіктің астына жаздық. 9-дан 0-ді азайтсақ 9, 0-ден 0, 0, 5-ден 5, 0. Енді бұлар жазылмайды, негізі 9 қалады жауабы. 590 азайтылған 500. 0-ден 0-ді алатын болсақ 0, 9-дан 0-ді алатын болсақ 9, 5-ден 5-ді алатын болсақ 0, бұл жазылмайды, яғни жауабы 90 болады. 590-нан 90-ды аламыз, азайтуымыз қажет. 0-ден 0-ді азайтатын болсақ 0, 9-дан 9-ды азайтатын болсақ 0, 5-тің астында еш нәрсе жазылмаған, сондықтан өзі түседі. 500 болады. 789 азайту 9. 9-дан 9-ды азайтатын болсақ 0, 8-дің өзі түседі, 7-нің өзі түседі. 780. Келесі есеп 789-дан 80-ді азайтамыз. 789-дан азайтамыз 80-ді. 9-дан 0-ді азайтсақ 9, 8-ден 8-ді азайтсақ 0, 7-нің астында бос, 7-нің өзі түседі. Жауабы 709. Келесі 789 азайту 700. Азайту 700. 9-дан 0-ді азайтатын болсақ 9, 8-ден 0-ді азайтатын болсақ 8, 7-ден 7-ні азайтсақ 0. Ол жазылмайды. 4-ші есептің әсі. Жауабын сантиметрмен өрнекте дейді. 4 метр қосу 5 дециметр. 4 метр қосу 5 дециметр. Яғни сантиметрмен өрнектеуіміз керек екен. 1 метрде бізде 100 сантиметр бар. Яғни 4 метрде 400 сантиметр бар екен. Оған қосамыз 5 дециметрде 50 сантиметр бар екен. 400 сантиметрге 50 сантиметрді қосатын болсақ 450 сантиметр екен. 4 метр қосу 5 сантиметр. 4 метрде 400 сантиметр,
оған қосамыз 5 сантиметрді. Жауабы 405 сантиметр. 4 метр, 5 дециметр қосылған 5 сантиметр дейді. 4 дециметрде 400, 5 дециметрде 50, яғни 450 болады. 450 сантиметр қосу 5 сантиметр. Жауабы 455 сантиметр. Келесі 6 метр, 7 дециметр, 7 сантиметр азайтылған 7 сантиметр дейді. 6 метрде 600, 7 дециметрде 70, 677 болады екен. 677 сантиметр азайтылған 7 сантиметр. Жауабы 670 сантиметр болады. Келесі 6 метр, 7 дециметр, 7 дециметр, 7 сантиметр азайтылған 6 метр. 6 метр, 7 дециметр, 7 сантиметр дегеніміз 677 сантиметр екен. 677 сантиметр азайтылған 6 метрда 600 сантиметр бар екен. Яғни жауабы 77 сантиметр шығады. Келесі есеп 6 метр, 6 метр, 7 дециметр азайтылған 7 дециметр. Яғни 6 метр 7 дециметрде, 6 метрде 600, 7 дециметрде 70, яғни 670, 670 сантиметр азайтылған 70 сантиметр. Жауабы 600 сантиметр шығады екен. Келесі есеп 7 метр. Мында жазып алайық. 7 метр 89 сантиметр азайтылған 9 сантиметр. Яғни 7 метрде 789 сантиметр. 700-ге 89-ды қоссақ 789 сантиметр болады екен. Азайтамыз 9 сантиметрді. Жауабы 780 сантиметр болады. 7 метр, 7 метр, 8 дециметр, 9 сантиметр азайтамыз 8 дециметрді. Яғни 789 789 сантиметр азайтылған 80 болады. 789-дан 80-ді азайтатын болсақ, 709 сантиметр болады екен. 789 сантиметр азайтылған 7 метр. 789 сантиметр азайту 7 метр. Яғни 789 сантиметрдің өзін жазамыз. 7 метрімізде 700 сантиметр бар. Яғни жауабы 89 сантиметр шығады екен. 5-ші есеп. Сандарды разрядтық қосылғыштардың қосындысы түрінде көрсет дейді. 354. 354 дегеніміз 300-дік қосу, 5-10-дық қосу, 4 бірлік деп жазамыз. 354, яғни 300 қосу 50 қосу 4. Келесі 642. 600-дік қосу 4 ондық қосу 2 бірлік. 642-ні
600 қосу 40 қосу 2 деп жазамыз. Келесі 438. 438 дегеніміз 400-дік қосу 3 ондық қосу 8 бірлік. Яғни 438 тең 400 қосу 30 қосу 8. 571. 571. 500-дік қосу 7 ондық қосу 1 бірлік. 571 дегеніміз 500 қосу 70 қосу 1. Келесі есеп 634. 634 дегеніміз 600-дік қосу 3 ондық қосу 4 бірлік. 634 дегеніміз 600 қосу 30 қосу 4. Келесі 829. 800-дік қосу 2 ондық қосу 9 бірлік. 829 дегеніміз 800 қосу 20 қосу 9. 6-шы есеп, есепті шығар. Метеоролог бір ай бойы ауа температурасының көрсеткішін 200 рет, бұлтты күнді 40 рет, ал жауын шашынды 5 рет белгіледі. Ол барлығы қанша мәлімет жинады дейді. Яғни ауа температурасын 200 рет, бұлтты күнді 40 рет және жауын шашынды 5 рет белгілеген екен. Ол барлығы қанша мәлімет жинады дейді. Барлығы бізде белгісіз. Қанша мәлімет жинағанын білмейміз. Енді шешуі. Шешуі. 200 қосу 40 қосу 5. 200-ге 40-ты қоссақ 240. 240-қа 5-ті қоссақ 245 болады. Жауабы 245 мәлімет жинады. Жетінші есеп, сан сәулесінсіз теңсіздікті таңда, сан сәулесінде оның шешімдер жиынын белгіле, кез келген 5 мәнді жаз дейді. Ал енді бізге кез келген бір теңсіздікті таңдауымыз керек. Бізде 5 теңсіздік берілген екен. 5-еуінің біреуісін таңдайтын болсақ, мысалғы, ортасындағысын таңдап көрейік. X-тің мәні үлкен 290-нан дейді. Яғни 290 деген сан сәулесінде мөлшермен осы жерде тұр делік, 290. Енді X-тің мәні үлкен екен 290-нан. Яғни сан сәулесінде қиғаш сызықтар осылай сызылады. Енді X-тің мәні нешеге тең болуы мүмкін бізде? 300-ге, X мәні 400-ге тең, X-тің мәні 550-ге тең, X-тің мәні 632-ге тең, яғни X-тің мәні 900-ге тең екен. Енді осыларды жазып шығайық. 300 үлкен 290-нан, 400 үлкен 290-нан, 550 үлкен 290-нан,
632 үлкен 290-нан 900 үлкен 290-нан. Тоғызыншы есеп көрсетілген өлшем бірліктеріне өрнекте, яғни 350 килограмм. 350 килограмм екен. Бұны центнер килограммға өрнектеуіміз қажет. 300 килограммда 3 центнер және 50 килограмм. 3 центнер және 80 килограмм дейді. Бұл 380 килограмм. 300 килограммыз 3 центнерге тең. Келесі. 2 центнер 5 килограмм тең. 2 центнерде 205 килограмм бар екен. 2 центнер 40 килограмм. 240 килограмм бар. 1000 килограммда 10 центнер бар. 270 килограммда 2 центнер және 70 килограмм бар. 2 центнер 9 килограммда 209 килограмм бар. 2 центнер тең 200 килограмм. Оныншы есеп 9, 1, 8 цифрларынан тұратын барлық үш таңбалы сандарды құр, оларды кему ретімен жаз дейді. 981 дейік. 918, 891, 819, 198, 189.